Марс осындай алып тауларға қалай ие болды? Эверест жердегі альпинистер үшін ең қиын сын, бірақ Марс вулкандарымен салыстырғанда ол төбе ғана. Марстағы Олимп тауы 2,5 есе биік. Мұндай мегатаулар қалай түзілді? Ертеде Марс қойнауынан балқыған тау жыныстарын атқылайтын белсенді жанартаулар көп болған. Бірақ мұндай атқылау нүктесі үстімен жылжитын тектоникалық плиталар Марста жоқ. Сондықтан вулкандар тізбегі орнына үлкен біреу ғана түзіледі. Және Марстағы гравитация азырақ болғандықтан магмаға биікке көтерілу оңай болды. Кез келген планетаның сыртқы түрі оның ішіндегі құбылыстарға байланысты. Планета қойнауынан шыққан жылуды зерттеу көп нәрсені түсіндіреді. NASA Insight аппараты тереңдіктегі температураны арнайы зонд көмегімен өлшейді. Бұл бізге бүгінгі Марс туралы ғана емес, барлық тас планеталардың, соның ішінде Жер мен экзопланеталардың қалай түзілгені жайлы айтып береді.